содан маған бағана Бағанда ағаның бір айтып кетсеңдер деген нәрсесі бар еді ая деген бір блогердің мәселесі болды ғой ая мұрат емес айыс мұратовна иә жалпы негізі соңғы кездері сондай не көбейіп кетті ғой қазір өзі негізі ана жақында жаңалық шықты ғой білетін деп деген негізі бізде анау ә, осыған дейін ііі қытай деген нәрсе бір ііі ә, қорқыныш болып келді ғой қытай қаптап кетпесін қытай қы, жаңаын тақырзаман болған кезде қара қытай қаптай деген сияқты қытай деген нәрсе бірақ енді қазір жастардың арасында да екінші пікір жақсы қалыптасып кележатыр ғой қытай деген ол мүмкіндік ол сенің қасыңда бір кәдімгідей теңіз мұхит тұрған сияқты ол жерде жаңағы қаншама ақша жасауға болады дегендей деген. бірақ оның екі жағы да бар бір жағы адамдар қазір сұмдық кәдгі блогерлер нелер кәдімгі ватсап ашып сатып жатыр бір жағы сөйтіп сатамыз деп елді алдап жатқандар бар деген сияқты нәрсе ғой енді ақыры сол бағдарламаны содан бастап кетсек деген әңгіме ғой енді сенің айтып отрқаның иә иә бағанағы пиндудо анау мынау деп алып көп заказ алып алып жоқ болып кететіндер көбейіп кетті ғой қазір ол енді қытай ғана емес қой ақша жүрген жердің барлық жерінде ол алаяқтар болады ғой жолын табады іздейді алаяқтардан құтылатын жалғыз ғана жол ол ыыы барлығын толықтай тексеру қалай сонда барлығын оны сен толықтай тексеру деген түсініп тұрсың мысалғыоны иә yeah, толықтай тексеру деген мысалы айталық ешқашан ы ә, нарықта мысалы 500 теңге болып тұрса барлығы 100 теңгеден ұсынса значит жолаудың қажеті жоқ а? Hmm. ол өтежаң ә, қалай okay, yeah. ол ол неге өзіне несе са, ә, сатады дейсің ғой yeah. иә yeah? yeah, дұрыс емес бұл бір екіншіден бүйтіп айтса сен маған мың теңге бер 2000 берем десе, 100 мен саған екі теңге қылып беремін десе значит жүз процент пайдамен да қысқа уақытта оған да жолаудың қажет жоқ мықты инвесторлар мысалы жылына 20% процент пайда жасайды жылына жиырма процент айына он процент он бес процент беретіндердің барлығы еще гарантиямен ондайға вообще жолаудың қажеті жоқ сол сияқты жылына жиырма пайыз иә иә ну енді долларда теңгеде жылына 30 отыз бес жасауға да болады солай жалпы өте ауыр тақырыптан көтіп кеткен жоқпыз ба негізіші андай қарапайым анандай енді алаяқ алаяқтар просто енді тақырыпты кішкене ау, а, ауырлатпасаң алаяқтардан құтылу қиын мысалы білмейсің ғой алдыңа екі адам келіп тұр да екеуі де жақсы сияқты көрінеді да екеуінің де айтып тұрған жақсы сияқты бірақ соны кішкене тереңірек ұқпасаң сандарды ұқпасаң процентті ұқпасаң сен анықтау қиын мынаның қайсысы алаяқ қайсысы алаяқ емес деп себебі түріне қараған адамның бәрі жақсы ғой негізі иә енді осы жерде ана бағанағы ыыы айсмұратовадан 30 миллиард теңге ұтылған адамдар дейді да жоқ болып кеткен дейді да сөйтсе ана адамдардан барып сұрап көрсе олар даже қандай компания екенін білмейді з yeah, қаяқта екенін білмейді вообще ештеңе білмейді просто келген давай осылай істейік деген кезде барып келісе салған ғой адамдар сонда просто элементарный нәрселерді тексеру деген болмай ғой контракт деген қол қоймайды көп жерде мысалы жай ғана көп көп курстарды мысалы сатып алады да ана курстарда договор дегенді де ешкім сұрамайды да мысалы да договор деген ол қандай компания кез келген компанияны мысалы да реестрлардан тексеруге болады оны тексермейді сол үшін да мм сіздер енді сондай ә, сабақ бересіздер ғой иә мен ондайларды үйретпеймін ол юридический зат қой мен ондайды қатты білмеймін ал сіз қай жағынан бересіз сонда мен жаңағындай проценттерді есептеу де, қаржылық сауаттылық деген мысалы ақшаң түсіп тұр ол ақшаңды қалай бөлу керек қалай жумсау керек инвестиция қалай жасайсың оны жасасаң не күту керек не нәтиже күту керек сол дүние дүнө а ал сабағыңыз сабагыңыз ә, мен сабағым тендер ғой негізі тендердің айналасында яғни мемлекетте мемлекеттің заказдарын орындау яғни мемлекетті бюджет бөлінеді ғой ол бюджетті мемлекеттің мына не мемлекеттік қызметкерлер оны алып базардан магазиннен сатып ала салмайды өзіне керект затты даже бір ручкасын өзінше и оны міндетті түрде тендер арқылы ойнату керек 500 жүз теңгеге де тендер бар мың теңгеге де тендер бар деген сияқты ал оны көп қарапайым халық тендер деген тек қана миллиарды миллионы ол жерде коррупция деп қана түсініп а яғни yani, бізде тендер деген кезде міндетті түрде бір ата үлкен, үлкен, үлкен жол салынып жату шарт емес та оны қарапайым заттарда д ойнатылады да мемлекеке керек нәрсенің барлығы л тендерге ойнау үшін кемінде сенде не болу керек екен кемінде компания болу керек ендіқараңыз компания дегенді біздің түсінігімізде ол енді анда компания анастраижұмыс жоқ былай мысалы компания деген не ол енді ол қарапайым адамңл тңышы копанядег ип ма и ә былай түсіндіріп айтайын ыыы аштыңыз ол мысалы каспи пеймен де ашады қазір адамдар барлығы бес минутта түсінікті ол барлығы ашасыз порталға тіркелесіз қарайсыз қатысасыз қатыса берсеңіз болады уе болды тек қана ипо болса болды негтпт қолында былай ақша бар болу қазір өте жақсы бір не келе жатыр бір проект келе жатыр даң жаңалық келе жатыр яғни мемлекет өзі қазір бір арнайы бір суммаға дейін мемлекет өзі инвестиция жасап жатыр өзі ақша бере ма өзі иә иә мысалы сіз бір тендер ұтып алдыңыз да сіз бір тендер ұтып алдыңыз соның жетпіс процент ақшасын сізге заранее береді сізден ешнәрсе сұралмайды заранее беріледі сізде договор бар ғой соны ал жаратасыз одан кейін қалған ақшасын беріп отырады сондай мысалы ең қарапайым тендер қандай мысалы енді адамдар неден бастай алады ең қарапайым ол ыы тауар ғой ыыы бір тауарды бір жерден сатып алдыңыз апардыңыз болды одан кейін ақшаңызды күтесіз болды яғни үкіметке сату ғой былайша айтқан иә ал егер мысалы бір қызмет жұмыс болатын болса ол кезде сіз оны жұмысыңызды тапсырасыз заказчиктерге оны ұзақ уақыт процессталммк сонда мен үкіметтің ақшасын аламын үкіметтің ақшасына тауар сатып аламын да үкіметке қайтадан сатамын ба енді үкіметтің ақшасы олай болып тұр ғой ендіі жоқ бұл жерде бөлек бір платформа арқылы а сондай ашыла ма әлі ашылған жоқ ашылып қойды ашылып қойды осы желтоқсандын он бесине дейін әзірге бір тест ретінде жіберіп жатыр Егер ыыы мошенниктер көбейіп алаяқтар көбейіп кетіп, акшанын бәрін алып жоқ болып кетіп сондай бір ситуация көп орын алатын болса жп йдиә ол кезде иә жауып тастайды ал егер жақсы жүріп жатқан болса ыыы ә, сұраныс жақсы болған болса онда қайтадан жалғасын сонда быай блып тұрғой негізі бізде не, қарапайым халықтың арасында бізде қазақстанда жұмыс жоқ бірдеңе дейді ғой керісінше ана мемлекет ол жұмыс істейтін адам таппай жатқан болып тұр ғой енінші істеп беледі оларға yeah. ақшаңды берейік бізге ручка алып бері деге ия орташа орташа есеппен мысалы бір жылда қазақстанда бір шамамен екі миллион тендер болады да біреуінің суммасы үлкен біреуінің аз ше и ол тендерлердің ішінен алдында статистиканы қараса шамамен сегиз жүз миңга жуык тендерге ешкім қатыспағаннан екен бітіп калып жатады ойбай яғни yani, yani, ада жокн бар иә иә сондай енді барлыгы көп адамдар ойлайды ғой бир гана ыыы ә, портал бар тендер деген негизи жок өте көп порталдар бар көп адам просто біле бермейді да оны ешкім дұрыстап иә ә, оны ешкім үйрете бермеген да мысалы мысалы қарапайым бір машинаны Ө, мысалы біреу бір, ә, бір адам бұрындары бір банкке залогқа қойылған да и сөйтіп ол ә, кредит төлей алмай банк оның ә, машинасын алып қойған мысалы да и одан кейін мемлекет ол машинаны алып қарап отырмайды ғой ол бағанағы кредиттің суммасын жабу үшін қайтадан машинаны сатады Үм. яғни машина өз білесіз ғой залогқа қойылған кезде өз қымбатырақ нәр, нәрсе қойылады ғой залогқа яғни ол кредиттің суммасын жабу үшін сондай суммаға ғана пайда, пайда көру мақсатында емес сондай суммаға ғана сатуға тырысады мемлекет мм hmm. яғни сіз соны сатып алатын мысалы порталдарды көп адам біле бермейді да мм hmm. басқа жақтан дубайдан мына жақтан машина алып келуге тырысады да қымбат ал мына жерде өзіміздің мысалы былай қарайтын болсақ мемлекеттің өзі де мысалы жерді беріп жатыр машиналарды беріп жатыр деген сияқты өте көп нәрселер бар осы жерде е айтпақшы екінші сұрақ мысалы бүкіл адамды екінші біздің қазақтарды да әсіресе ііі кері итеретін бір дүние іыы ә, жаңа сіз айтыпватрсыз ғой бірінші миф тек қана үлкен кісілер қатысады ақшасы көп адам қатысады деген миф бар деген сияқты екінші мысалы кер кетіретін дүние тендер не дегенге араласқың келмейтіндігі оның әуресі көп деп ойлаймыз ғой біз андай құжат оны толтыру керек оны ертең тексереді бірдеңе ондай емес па ыыы бәлкім бұрындары сондай болған шығар бірақ қазір барлығы онлайн ғой онлайн мысалы ірім бір тендердің несін басынан аяқ түсіндіріп берші қараңыз мысалы мен мен қазір адамдарға былай түсіндіріп жатырмын сіз тендермен айналысу үшін жұмысыңызды тастауыңыз шарт емес мысалы так ә, ыыы бір күн мысалы бір сағат отырдыңыз тендер анализ бір жасадыңыз тендерге қа қатыстыңыз ол тендерді ұтасыз договор келеді қол қоясыз содан кейін ғана өзіңіздің ақшаңызбен ыыы орындайтын болсаңыз өзіңізің ақшаңызбен болмаса инвестиция алып мемлекеттен солай орындайсыз яғни ә, тауарды аласыз да жеткізіп бересіз сол кезде бағанағы накладной дейді өзі бағанағы сондай құжаттар бар ғой оның барлығы негізі түсінікті ютубта бәрі жазылып тұр негізі соларды толтырасыз да апарып бересіз одан кейін акт деген болады сол актті толтырып жібересіз олар акт қабылдайды болды ақшаңыз жібереді ол негізі оңай болып көрінуі мүмкін да бірақ мысалы қазіргі мысалы дәулеттен дегендердің барлығы элементарно үйге қалай очередьке тұру керек екенін көрсетіп сонынан көрсетіп, жатыр hmm. деген сияқты yeah, алдында ә, мемлекеттен берілетін қайтарымсыз грант дегенге өтініш жасап көрейін дедік 1 там миллиондық грант миллиондық грант дегендерге и қалай десек оны нақты бір ыыы ә, не мектепте үйретпейді не университетте үйретпейді по любому барып курс сатып алу керексің да оны үйрену үшін ші или болмаса ютубтан көресің а ә, ол жақтағы нәрселер бәрібір -бір, бір, бір ондай ондай бір түсінікті болмайды ше негізі и бізге бәрібір керек қолы сауаттылықе өйткені анау кеше карантин болды ғой карантинде мемлекет тегін таратқан қырық екі мың бес жүз теңгені ала алмай қалған біреу болды ғой мысалы шы өйткені еговтан кілт ашу деген мәселе бізде анау кәдімгі мен енді ана ауыл жақта тұрамын ғой қаскелеңнің алдында бізде не бар қаскелеңде халыққа қызмет көрсету орталығы бар соның алдында адамдар жаңағы кілті ашудан кәсіп жасап жіберді кілтіңді ашып береміз дейді екі мың ә, теңге дейді сол күнде жүз адам келеді екі жүз мң теңге табады дегендей ғой мысалы ш әлі бар ғой әлі бар ғой ұзын ә, әлі бар да бар өйткені ә, қарапайым халық интернетте еговтан кілт ашудың өзіне қиналып тұр да ол ше ә. ал ол жаңағы нәрселер енді ол бір енді үлкен кісілер жарайды бір жастарға сонда бұл ютубтан немесе жаңағы курстан сіздің курстан үйрене аламыз ғой сонда иә мен қазір сол нәрсені негізі ыыы бір жыл бұрын ғана басталды бұл нәрсе менде Құрылды, ө, белсенді түрде осы, бір жыл бұрын басталды. Енді біз осы, бір жыл бойы адамдарды үйреттік, бірнеше нәтижелер шығарды. Үлкен-үлкен мен, мен менмен бир ә, не истегеним емес бірақ адамдар нөлден, бір 200 миллионға дейін чейин оборотко чыгып кеткен кісілер осы... да, да? и әрине, әрине шын қиындық жоқ негізі көп адам қиын деп ойлайды керек мысалы сіз неде инвестициямен үйретіп деген сияқты негізі алғашқы ислам инвестициялық қорының басшысы ғой бұл кісі ашқан сондай ма университетте оқп жүріп инвестиция курсыдаөнг қалай ол ді негізі біз осы нәрсені коронавирус болды ғой келді ғой иә сол кезде ы менде идея не болды адамдардың барлығы жұмыстан шығарылып жатты сокращение болып жатты со кезде сұрақ болды енді адамдар қалай ақша табады дегенше енді қалай күн көреді бәрі и біз опрос жасап көрдік сауалнама сауалнама жасаған кезде 76% процент адамдардың несі айтады бізде қосымша ақшамыз сақталған деді ал енді менде мына жақта өзімнің жұмыс жағым тендер сферасында ол тоқтамайды тендер коронавирус болсын соғыс болсын тоқтамайды ол тендер деген ә, жұм, мемлекетке жұмыс керек иә мемлекетке товар керек всегда и сөйтіп ә, мен ойладым мына жақта тендер көбейіп жатыр маскалар шығып кетті ол кезде көп дозатор дейді и сөйтіп көп тендерле объемдар шығып кетті да а мына жақта халық жұмыстан шығып жатыр енді ә, может халық өзінің қолында ақшасы болса мынаған инвестиция жасасын и сөйтіп ә, осы тендерді жапқан ақшасынан дивиденд алсын деп и мен ортада контроль жасап турайын деп сондай бір и осының барлығы бір шариғаттың несімен нормасымен болсын деген сиякту ы сөйтіп біраз халық не істеген ыыы кәдимгидей жакшы жасады бізде ыы максатбек қайырғалиев деген кісілер ыы ә, тааныы чыгарсыздар ос иә сол арнайы іздеп келді алматыға ііі ол кезде шаре консалтингта не еді ғой директор еді ғо сол кісілер келіп өзүнүн консультациясын берип сыйлыгын беріп рахметін яғни сексен пайыз алайық деген өтірік болып тұр ғой иә десең но мен мен шыны керек анау инвестицияны енді дін жағынан қатты андай эксперт емеспін ол жағынан шариғаттың заңына сай дін дегенді менің естуім бойынша сенің салған ақшаң белгілі бір рискта болса міндетті түрде риск болу керек та рисксіз болмайды риск болса содан кейін соның қайтарымы болса ол нормальный инвестиция бірақ ол кез келген инвестиция сондай болады ғой бізде енді бірақ алдында да жаңағы ағаларымыздың ненің әңгімесі шығып кетіп жатыр ғой бізде анау ақша жүрген жерде бәрібір сенім деген нәрсе қатты ойнайды ғой негізі өйткені адамдар сенбесе ақша салмайды да сондықтан і жаңағы енді ол өтіп кеткен әңгіме ғой бірақ ыіі ә, жаңағы сөзнің жаны бар деп айтып жатыр ғой намазхандардың сексен пайызы алаяқ деген кезде мен соны алдында ойлап қарасам өзі адамдарға намазхан болып көріну ыыы пайдалы болғаннан кейін сөйтіп көрінеді екен ғой өйткені өзі адамдар сенген адам ақша салады енді сенім үшін намазхан болып көрінеді иә иә өйткені ол солай да өйткені мәселе ол намаз оқыған адамдардың бәрі елді кетпейді қайта намаз оқыған адамдар сенімді болады да сондықтан халық оларға сенгеннен кейін жаңағы намаз оқитын сияқты болып көрінетіндерге де сенеді да мен мен вообще негізі оған жеке пікірім бойынша дін мен ол дүниені сатуды араластырмау керек сияқты себебі енді сату дегенде әртүрлі жол бар да оның манипуляциясы бар манипуляция емес адал жолы бар деп мен ғым. солай бөлем. манипуляция деген не қазір сен мынаны сатып бал, сатып алмасаң ертең өліп қаласың ол манипуляция көп қой иә сондай немесе, соңғы мүмкіндігң сондай да немесе мынандай болады да алланың ризалығы үшін осындай жаса деп бірдеңе бірдеңесін сатып жібереді да менің ойымша ол енді шын ғой әдетте дін деген не дін деген ол адамның н ең ішінде жатқан дүниесі да yeah, yeah, ең құны, қатты ең қат еті, үміті, үміті ең қатты қасиеті құндылығы сол дінінде жатыр ал кейбір адамдар Ә, енді мен көпке -кө топырақ шашпаймын мен адамдарды жеке да бірақ кейбір адамдар барады да ә, былай ішінде соны қазып қазып былай боль раскройте боль деген қатты шықты ғой сол ауыратын жерін қазып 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 тұрады мә деп соны қысат, Сондық ал осының емі бүйін, дейтін, бүйін, бүйін, менің бүйін, сондай мен ойымша ол өте жаман манипуляция деп есептеймін және ондайды қолданатын адамдармен жақсы жақын бол өзі қызық ол. ана кім үлкен бір ғалым Ө, сол кісіге ыыы ә, бұрынғы замандарда енді андай кәсіпкерлер өз ақшасы байыған кезде садақаның түр түрі болады ғой сол бір түрінде мынандай түрі болған екен жаңағындай нелерге мықты ә, ғалымдарға ақша береді екен да бір кітап жаз дейді екен сен елге пайдалы кітап жаз мен саған спонсор болайын деген сияқты садақаның бір түрі ғой енді сөйтіп бір ғалымға әкеліп осы бір ең күшті иман туралы тақуалық туралы кітап жазыңзшы деп ақша берген ғой сөйтсе ол сауда деген кітап жазып ығыпты ей сен тақуалық туралы жазамын деп бейді едің ғо нағып сауда турадеген кезде тақуалықтың ең биігі осы саудада дейді да өйткені адамдардың шынайы бейнесі дүниеге араласқан кезде білінеді ғой негізі дүниеге алданып қалады негізі өзі мұсылманшылық деген кезде мына намаз ораза зекет қажылық деген амалдар бар ғой олардың барлығы негізі сені тәрбиелейтін құрал да ал ол дұрыс тәрбиелесе сен осындай адамдармен қарым қатынаста мәміледе ақша беріп ақша алуда сен дұрыс өтуің керек адал болуың керек та ал егер сен сол жерде адал болмай жатсаң яғни саған намаз ораза зекет қажылық пайда бермей жатыр деген сөз ғой өйткені құранның өзінде алла тағала айтады ғой күдіксіз ә, намаз арсыздықпен жамандықтан тияды дейді яғни ол тимай жатса намаз дұрыс болмай жатыр деген сөз да сондықтан біз кейде мұсылманшылық деген нәрсені сыртқы формамен адамның киімімен Қанай, адамға деген қарым қатнасымен өлшеуң керек қой белгілі бір деңгеде сыртыңды сынаушылар көп қой мысалы менің ойымша ол енді мен жеке пікірім ешкімге ол пікірді анадай стааймын да таңбаймын әркім өзі біледі менің жеке пікірім ол дін деген адам мен алланың ортасындағы немесе әркімнің өзінің құдай өзіне ғой сол ә, алланың ортасындағы жеке дүние оған өзінің... ешкім араласуға болмайды оны ешкімді араластырмау керек ертең мен келіп біреуге келіп ей мынауың дейтін дұрыс емес киіп алыпсың ғой мына хиджабың дұрыс емес қой бүйтіп жүр үйтіп жүр деп қаш жүрген жүрде дін мен былай болады деп кекете берсем мұқата берсем да ол жек көріп кетеді ғой ертең дінде дұрыс па өзі негізі радикализмнің екі жағы бар ғой бізде орамал неге тақпайсың деген де радикализм да иә омарал неге тағасың деген радикализм ғой негізі ше өйткені ол шынымен жаңағы өзі айтқандай әркімнің өзінің құқығы бар да сол өзі еркіндік болған жерде тыныштық болған жерде өзі дұрыс нәрсе дамиды ғой неә өйткені әркімнің өзінің таңдауы бар деген негізі мен былай ойлаймын да алдындары бір жерден естіп қалдым екі түрлі амал бар дейді да хасан амал и солих амал дейді да хасан амал деген бағанаға ерекең айтып отқанда сен алла мен өзің араңдағы амалдарың дейді да ол жария емес тек қана өзің есебің ал солих амал деген мысалы қоғамға альтруистік идея беретін амалдар дейді мысалы бір кісі тахия киіп жүрсе мысалы болмаса білмеймін бір қыз оранып жүрген болса Ө, онда ол өзінің хасан амалы болған болуы мүмкін да бірақ ыыы ә, шынымен халыққа тарату бір ә, тарату деген басында бір идея бар бірақ ол мақсаты ә, бірақ. бір активны бір белсенді шақыру емес адамдарды бірақ ыыі ә, осылай тағып жүруге болады әдемі болып деген сияқты бір мысал ретінде көрсе үлгі дің... болу үшін үлгі болу мысалы ол уже солих амал болып кетеді екен да иә жақсы артынан қалатын жақсы амал салиқалы амал болады сол себепті менің ойымша адамдар андай бір не істемеу керек сияқты бір Еш ешнәрсемен тыймау керек сияқты да адамдар қалай бар ыңғайлы солай өмір сүру мен Мен өзім бір түсінгенім ә, мен жалпы ана нурбарак университетінде дінтану мамандығында оқыдым магистратурада ше ә әртүрлі діндерді басқаны зерттедік қоғамды зерттедік қой енді дінтану деген негізі әлеуметтану ғылымдарына жататын ғылым да өйткені әлеуметпен сол қоғамды нені зерттейсің ә өзі ислам діні екі дүниеден тұрады ыыы матмт дейді ғой жаңағы амалдар және мәмілелер дейді да біз көп жағдайда мынау қазір енді алғашқы дінмен атеистік қоғамнан кейін тәуелсіздік келгеннен кейін дінмен жаңадан танысқан басқа былайша айтқан кезде жас жаңа қоғам болғандықтан жаңағы деп жатырмыз ғой көп жағдайда анау амал мәселесіне көп мән беріп ватырмыз қой енді дін деген кезде ал мына мәміле деген нәрсе қалып кетіп да енді мен қызық маған қызық нәрсе ол жаңағы жақсы амал жасайды екенбіз деп жаңағы жай ғой деп енді ол қатты маңызды емес деп немесе орамал тағуды басқаны тастап қою керек деген сөз емес бірақ діннің негізгі ар жағындағы мақсаты сені адам ғылуғы, жақсы адам қылу ғой жаңағы жүрегіңнің таза болуы және жақсы адам болу енді ең қызығы сен жақсы адам болсаң сен орамал таққан жақсы адам бол сақал қойған жақсыдан бол бірақ намаз оқып жүрген жақсы адам бол бірақ жақсы адам болсаң сен намаз оқып жүрсең де сақал қойсаң да орамал тақсаң да және тақпасаң да сені бәрі сыйлайды йткені сен күнделікті бір көршің сен намаз оқымауың мүмкін сен намаз оқитын блуы мүмкін біра сен көршіңе күнде жасылық жасасаң ол сені жақсы көредіғойнемес ашуланып қалған кезде де сен кедеді, сені оны бір әдемілеп шешетін болсаң дипломатияны бұл жерде мәміле деген нәрсе дипломатия ғой негізі сонда біздің қоғамға жетіспей жатқан нәрсе қай салада болса да және қай ііі ә, бағыттың өкілі болса да осы дипломатия қарым қатынас деген нәрсе жетпей жатқан сияқты негізі өзі ақыры ыы ә, сіздер де екеуіңіз енді мынау қаржының ақшаның мамандарысыздар ғой сол дипломатияның көкейесі өзі қазақта өте жақсы сөз бар да Ө, мақал бар Ө, мал баққан дау бақпайды дейді адам негізі ақша тапқысы келсе оған бірінші кезекте керек нәрсе мәміле екен ғой иә сен енді жауың жауыңмен бірге жүріп ақша табу қиын ғой сондықтан жаудың аз болғаны жақсы ғой иә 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 достың көп болғаны жақсы себебі доспен көп ақша табасың енді ендіжаңа нені айтып жатырық қой қаржылық сауаттылық дегені айтып отыр о жақсы тендер үкіметтен ақша алу өз үкіметтен ақша алуды барлығы үйреніп жатыр ғой о оның түр түрлі жолдарын біліп жатыр ғой бірақ енді ііі мынандай сөзді білемін да өзі ақшаны табудан гөрі дейді оны жұмсауға көбірек білім керек дейді сол қаншалықты дұрыс менің жеке пікірім е ә, менің жеке пікірімді ғана айта бердім ғой енді жеке пікірім бола берсін ә Ө, менің жеке пікірімше екеуі де пара пар бізде ә, пара пар бірақ адамдар көбіне ақшаны табуға көп көңіл бөледі де жұмсауға көңіл бөлмейді мысалы айталық кәсіп ашуды үйретем ақшаны осы жерден табуды үйретем былай табайық ақшаны осылай табайық бірдеңе табайық дейді бірақ ыіі ә, ә, мынандай шелек та шелекке ақшаны үстіне суды құюды үйретіп жатырмыз да бірақ түбі тесік осы тесікті жамауды үйретіп жатқан жоқпыз ол сен қанша суды құя бер түбі тесік болса ешқайда қалмайды да ақшаны жұмсау ол ә, маңыздылығы кем өнер емес ә. жұмсауды білу керек ал ақшаны жұмсауға өте көп аспект қатысады мысалы сен қандай қоғамда тудың қандай заманда тудың соның өзі әсер етеді да сен ә, қазір қандай дүниені көріп жатсың да кішкентай кезіңде ең алғаш ақшаны көрген кезде не болды қандай оқиға болды оның өзі әсер етеді да қанша ақша табасың мінезің қандай оның барлығы маңызды және осыны қосқанда эномка көрімдік берген ақша мысалы айтайық көріндік береді да біреу көрімдік берді о деп қалтаға сақ қойдық тағы біреу берді сақ қойдық сосын о мынау ақша екен дейтін да ойлаймын так мен мына ақшаға он мың теңгеге жеткізсем осынша дүние сатып аламын деймін да жинаймын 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 бір күні бүйтіп көрсетіп қоямын да сол кезде үйдегі үлкен кісі дейтін ө молодец сен ақша жинап қойғансың ба әкел мен саған пистолет әкеп берейін ойыншық дейді ақшаны алып қояды ертесінде пистолет жоқ сосын мен не ойлаймын кішкентай кезімде да н түп сана кішкентай кезде да, мен ойлаймын так мен ақшамды жинамауым керек бұл бір да немесе жинасам да ешкімге көрсетпеуім керек екі біреу көріп қоятындай жағдай болса оны резко барып өзім құртып тастауым керек жұмсап жіберуім керек себебі біреу қойса ол тартып алуы мүмкін жоғалып кетуі мүмкін солай ойлайды немесе мынандай біреу біреу келе жатады да кішкентай бала бір бес жасар бала дейік ана жерде қараса он теңге жатыр екен жан жағына қарайды ешкімдікі емес фук алып салып қояды сосын дейтін мамасы бір күні айтады да ана пальтомның қалтасынан бірдеңе бар еді алып берші дейді пальтосының қалтасынан алып жатқан кезде бес теңге бар екен деп қалтасын салып қояды болады ғой да осы, осы осы жерде отырған кісілердің біразында болған шығар Ө, Ө, сондай болады. Отын, ә, сондай боладыи иә менде мен де болған ондай а -а. бірақ енді ол нені көрсетеді бізге ақшамен ең алғашқы қарым қатынастардың бірі мынандай да қалтама салып қойдым ана ақша есіме түскенде бес теңе есіме түскенде не болады мен кішкентай бала ойлаймын так мен өтірікшімін мен жаман баламын мен ананы ұрлап қойдым бұл ақшадан тезірек құтылайық ақшаны көрген сайын ананы еске түскен сайын мына іште кінә сезімі пайда болады да ал кінәлі болған кімге ұнайды сондықтан барып тез тез құтылу керек ал ол түп санада енді біздің миымыз қалай жұмыс жасайды біздің миымыз деген ол тәжірибенің жиынтығынан өзі бір шешімдер қабылдайды ғой бір тәжірибе болды ақшаға байланысты жаман тағы бір тәжірибе болды ақшаға байланысты жаман үшінші рет ақшаны көрген кезде бізде өзі стереотиптер деген болады да ә, біз аюдан неге қорқамыз себебі аюды бір рет бұрын көргенде біреуді өлтіргенін көргенбіз ғой сол сияқты ақшаны бір рет көреміз да сразу кінә сезім пайда болады мм құтылғымыз келеді ақша ол жаман деген нәрсе иә көп адам сондай менің білуімше бұл енді нақты статистика емес бірақ орташа дей берейік та адамдардың жетпіс бес проценті кішкентай кезінде ата анасынан солай бес он теңге болсын ұрлап көрген мына жерде отырған адамдарымыз қаншамыз онымыз болса соның жетеуі ұрлап көрген сол кезде ата анасы не істеу керек негізі енді сол ұрлатпау үшін енді мысалы енді ұрлаған жалпы ұрлаудың дұрыс емес екенін түсіндікік қой біз енді ата анасы болғанда мысалы көп ата ана не істейді ей ә, бала ғой қай жақтағы ақша мен өзім алып беремін дейді да бірақ менің ойымша адамға кішкентай кезінен ақша беру керек мысалы магазинге кіреді ана жеште көреді бір ойыншық тұр кукла қызымен кірді да кукла анау айтады кукланы алып бер кукланы алып бер жылайды да бағасы екі теңге мен тұрамын да е ә, бес жасар бала кукланың енді алып бер деген түсінетін болса ол кішкене сөзді, сөзді біледі мен оған қолына міне ақша берем бір алты жасар бала дейікші ақшаны түсінеді ақша берем айтам өзің алып ал алғың келмесе ақшаны сақтап қой басқа дүние аласың ана бала ақшаны ұстайды да уже ақшаға қатысты шешім қабылдау керек болады осыған дейін ол ақшаға қатысты бірде бір шешім қабылдап көрмеген да шешім қабылдау керек болады ол шешімі дұрыс болсын қате болсын бәрібір ақырындап шешім қабылдауды үйренеді бұл бір екіншіден балаға көп ақша бермейді да білмеймін өзімізге жетпей жатыр деп бірақ беріп тұру керек себебі бала дейтін ақшаны қолдануды үйренбесе қалай үйренеді да қалай қолдануды былай үйренбесе теориямен ғана үйрене ма ақша деген жақсы жоқ практикамен көру керек та да? қолына беріп тұру керек ақшаны не үшін ұрлайды ана бес теңгеі не үшін алады потому что ода жоқ қой бұл жерде негізі мынандай нәрсе де бар сияқты бұл жерде ақшаны ыы беру өте дұрыс бірақ ана отбасылық жиналыс деген нәрсені жасау керек сияқты иә жиналыс жасау әрине ол просто бере салуға болмайды ғой бізде көп жағдайда ол енді тек қана балаға емес әйелге адамға да қатысты басқа ана ер адамдар да мындай психология болады ғой мен енді ер адаммын мен өзімнің әлсіз екенімді немесе не сынақ көрсетіп жатқанымды отбасыма айтпауым керек көрсетпеуім керек дейміз да содан кейін енді қанша ақша тауып жатсаң да қандай қиындыққа ұшырап жатсаң да ақша қалай келіп жатса да әйтеуір таба берейін бұлар жыламасын бұлар білмесін деген нәрсе болады соны айтпайсың керек кезде ғана ақшаны бересің болды ал егер аптасына бір жиналыс болып сосын жағдайды айтсаң так мен осындай осы айда жағдайымыз былай мынаған жетпей жатыр мынаны іздеп жатырмын деген нәрсенің барлығын егер бала естіп өтсе ол өзінің отбасының жағдайын естіп және қандай мен бұған қалай көмектесе аламын не шешім шығару керек әкем былай қиналып жатыр ғой мен былай істесем былай болады екен ғой деген нәрсені біз, yeah, ана ыыы бір і әлемде өмір сүру керек шығар деп ойлаймын да жүз процент келісемін бізде жақсы сөз бар қазақта отан отбасынан басталады дейді да hmm. ол не енді біз отанымыз қазақстанның қандай болғанын қалаймыз ана жерде біздің анау қаржы министрлігі не болып жатқанын ешкімге айтпаймын проблема болса да айтпаймын жақсы болса да айтпаймын ештеңе талқыламаймын өзіміз шешім қабылдаймыз сендерге просто барыңдар ба? араласпаңдар десе жақсы ма <laughs> жаман ә? ал онда неге отбасының ішінде ер адам немесе әйел адам сөйтіп тығып жүрген жақсы болып қалу керек hmm. әрине ол да жаман отбасы менің ойымша сен отбасы болған соң отбасы мүшелеріне сенуің керек олар да шешім қабылдай алатын ақылы сенен кем емес құдайға шүкір да сондай адамдар яғни бізде проблема болды жақсы күндер болды ана әркім өзінің ені жеке жұмсайтын ақшалар болады ғой менің ойымша бір ортақ отбасылық бюджет деген нәрсені талқылап отса болды ғой иә иә соны айтып отырмын ғой сататын жері өйткені адамдар ойлайды да осындай мәселені айтсаң з ертең жаңағы пікірлер болуы мүмкін басқа бірде айтып жатқанын біз сонда ол ер адам деген өз ақшасын өзі ұстау керек деген кезде ар жағында менің өзімнің бөлек шығындарым бар мен оның бәрін енді айтып отырамын ба деп ойлайды ғой мәселе жарайды сен өзіңнің бір шығының болу м yeah, бі екі бару мін президенттің олдейінің... зарплатасы өзі біледі yeah. ортақ бюджетті <laughs> та бар ғой бірақ сол ортақ бюджетті сол талқылап отра ішкене қаржылық сауаттылық бала кезінен қалыптасатын сияқты иә yeah, мен мен жүз процент келісемін мысалы мен үйде енді бізде медциа сабақ берген кезде байқайсыз ғой енді анау қазіргі жалпы біздің қазақ қоғамындағы қаржылық сауаттылықтағы негізгі қателіктеріміз қандай негізі өзі байып кету үшін не істейміз спокойно спокойно <laughs> айтып бере аламын ең үлкен ең жиі кездесетін дүние ақшаны жылдам тауып алу вот жылдам жылдам ақшаны ғана ған, емес кез келген дүниені жылдам және оңай жолмен жасап алу мысалы да менің ойымша жылдам келген немесе оп оңай келген дүние ол ешқашан береке болмайды мысалы айтайық ә, күнделікті бір күнделікті бір екі жүз мың теңгемен өмір сүруміз күнделікті айына екі жүз мың теңгемен өмір сүріп жатырмыз дедік те айынаиә күнделікті емес айына ғой енді сол екі жүз мыңның бөлген күніне бір бес он мың теңге өмір сүріп жатырмыз бір күні аспаннан жоқ жерден қолымызға он миллион теңге түсе қалды сен өмірі басқарып көрген жоқсың 10 миллион теңгені білмейсің оны қалай жасау керек екенін да сен ойланып көрген жоқсың ғой мен 10 миллион теңгем не болады екен деп ойланып көрген жоқсың аспаннан түсті сен не істейсің сен әрине дұрыс емес қаржылық шешімдер қабылдайсың бір кезде жаңағы дұрыс емес инвестиция жасау мүмкін бір жерде дұрыс емес мысалы машина сатып алу мүмкін ал ойланбадың да машинаның бір жыл бойы қандай шығындары болатынын себебі сен ондай он миллионға машина алып көрген жоқсың ғой да бірдеңеге ақша салып қойдың ипотека болды бірдеңе болды салып салып тастадың да ал кейін сен соны ойланып мына жоспарлап үйренбегендіктен шұңқырға түсе бересің түсе бересің түсе бересің яғни ол не кез келген адам өзінің табысын жылдам оп оңай көтеріп алам десе ол біріншіден ондай жолға жетпейді екіншіден жеткен күннің өзінде проблемалар көп болады мысалы америкада лотереяны ұтып алған үш жүз миллион доллар жүз миллион доллар ұтып алған адамдар қаншама көп солардың көп бөлігі өз өзін өлтірумен өмірді аяқтайды иә yeah. осыдан сондықтан ең үлкен қателік мен ойымша жылдам табысқа ұмтылу жылдам табысқа ұмтылмасақ бір, жік, бір күшті дүниесі жылдамға ұмтылмасақ алаяқтарға да алданбаймыз өзіміздің де ақшамызды дұрыс сақтай аламыз болашақты да енді екінші қателік болашақты жоспарламайды но болашақты yep да жоспарлап үйрену керек та сондай дүние мен анаған таңқалдым бір рет бір рет мен ана ыыы талдықорған қаласынан алматыға таксимен келдім да ана таксист енді үкіметті кәдімгідей өлтіріп жамандап жатыр енді ой анау мынау деп сосын мен енді былай былай тоқсан процент таксистер сияқты енді білмеймін пайызбен өлшемедім енді бірақ сөйтіп жамандап жатыр сосын енді мен былай қарадым ана кісіге бүйтіп бүйтіп енді маған да қызық ол кісінің пікірі былай былай көріп жатырмын қоймайды сосын біраз адам түскеннен кейін мен ол кісіге енді келіскен ақшадан да сәл көбірек төлеп сөйтіп едім маған ашылды әңгімесі жақсара бастады сосын мен сұрап сұрапжатырмын да енді сен не істейсің қандай өмірің қандай айына қанша табасың қанша жұмсайсың деген сияқты сөйтсе дейді мойнымда кредиттерім көп дейді кредитке қанша төлейсің десем айына жеті жүз елу мың теңге төлеймін дейді кредитке мен айтамын да сен е жігіттің төресісің ғой сен деймін да сен айына жеті жүз елу мың теңге таба алатын жігіт деген ол деген ол оңай жігіт таппайды ғой жеті жүз елу мың теңгені егер сен жеті жүз елу мың теңгені сен тамағыңа басқаңа қоспағанда тек қана банкке беретін ақша жеті жүз елу мың теңге болса сен сұмдық таба аласың ғой соны енді банктен кредит алмай таппасаң болмайды бе еді деймін да ендіше сен оны мысалы кредит таппай кредитті алмай сол кезде жеті жүз елу мың теңгеден тапсаң бір үш айдың ішінде екі миллионның үстінде ақша табасың ол деген деген сұмдық капитал ғой ары қарай кәсібіңді жас байып кет үйтпейті деген сияқты да былай қысқартып айтқан кезде сонда бізде неге бір мынандай психологиядан ба қалай адамдарға ы ә, сол неден ба деп ойаймынжаңа сіз айты жеңіл ақша деді айтып отырсыз ғой бір сөзбен негізі анау сабырсыздықтан ба деп ойлаймын біз өйткені мынау әлеуметтік желі басқа деген нәрсенің барлығы бізді жылтырақ өмірге қатты қызықтырады ғой бір күнде байып кету бір күнде күшті болып кету қазір жаң ана ғылымда мындай түсінік бар да демонстративті қоғам деген яғни ііі ә, бай бізде адамдар бай болу үшін емес бай болып көріну үшін өмір сүріп жатыр ғой қысқартып айтқан кезде мысалы менің кейбір тіпті сондай туысқаным болды жасы қырыққа келген кезде енді кредитке батып тұрып екі қабат үй салды қырықтағылардың бәрі салыпжатыр екен деп содан кейін сұмдық қымбат машина сатып алды қазір енді жағдайы ондай жақсы емес ол кісінің бірақ сырт көзге қарағанда бай сияқты үйі бар машинесі бар жағдай жасап тастаған сұмдық той жасап жатыр деген сияқты бірақ соған итшілеп отыз жыл қырық жыл кредитті төлемей айналысады да енді ең айналып келген кезде ол бір ақша ғой сен енді мысалы қазір өлтіріп кредит алып пәленбай пайыз артығымен төлейтін болып 10 жыл төлегенше одан да бес жыл сабыр етіп сол бес жыл ішпесең де жемесең де ақшаны жинап анадан екі есе көбірек болса да азырақ болса да алсаң ә, дұрыс иә бізде қазір ә, жолда келе жатып та байқап қалдым да ә, жарнама шығып жатыр да ә, айтады ә, біздің үйлерімізді ипотекаға алу ә, пәтерді жалға алғаннан жақсырақ дейді да ә, былай қарасаңыз қазір де адамдар үна, квартираға төлеген ақшасын по мына жаққа да төлейміз ғой деп Ә, ипотекаға солай кіріп жатыр да ал ипо, ипотеканы математикалық тұрғыда есептеп қарайтын болсаңыз ол есептеп берген адамның өзі сізге ашық айтады негізі екі есе төлеп тастайсыз дейді мысалы сіз отыз миллион теңгелік үйді алып жатқан болсаңыз бағанағы әр жыл сайын қойылатын бағанаы годовая ға, ға, ставкасы бар и мысалы жиырма бес жыл дейді ма он бес жыл дейді ма соған көбейтіп есептеп қарайтын болсаңыз по любому сіз как минимум бірге бір төлеп төлеп тастайсыз да и енді оны былай қарайтын болсаңыз ол біріншіден не нәрсені көрсетеді біріншіден сіз қаншама болашақтағы ақшаңыздың бәрін соған ә, саласыз екінші сіз қаншама жылдар бойы сол жерде уже тұрасыз деген сөз бір жерге байланасыз деген сөз да ә, негізі мен айтқым келеді ә, шамалы бір адамдарға бір гибкий дейді ғой ыыыы ә, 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 әртүрлі ситуацияға бейім болатын ә, егер қаласа орындарын өзгерте алатын сондай бір ә, ә, заманға сондай бір гибкий ыыы қалай айтады бейім бола алатын сондай бір формулада өмір сүру керек сияқты қазір андай бір қанша өмірінің қанша жылдарын бір квартираға алып кредитке алып өмір сүрмейше бұл жерде мынаған байланысты сияқты түсінікке байланысты сияқты негізі ипотека деген жаман дүние сияқты көрініп қалған негізі ол өте жақсы дүние деп ойлаймын мен сіз сөйтіп ойлайсыз иә иә өте жақсы дүние деп ойлаймын негізі ііі жаңағындай да ну во первых адамдар біздің қазақстанда ііі андай үй алады ғой бәрібір бәрібір үй алады да себебі енді үй алмайтын заманда біздің қазақстанға келу қиын шығар қоғам сондай бірақ ә, қарайық кредиттің ол ипотека болсын басқа болсын жақсы түрі болады жаман түрі болады сенің алғаныңнан кумулятивті деген сөз бар ағылшынша жиынтық түрде көбірек ақша тудыру керек егерде мен кредитқа телевизор алсам ол уақыт өткен сайын бағасы арзандайды дұрыс па анау тұрғаннан ешкім білім алмайды Ә, қабілетін көтермейді ол тұрады тек қана уақытты өлтіруге арналған дым пайдасы жоқ дым пайдасы жоқ біз оны тұтынушылық кредит деп атаймыз тұтынушылық кредит ол ә, ешқандай пайда алып келмейді экономикаға жалпы алған кезде қазақстан экономикасына жалғыз ғана пайдасы бар ол банктер мен сол соны сатушылар ол, басқа да ешқандай пайдасы жоқ екінші кредиттің түрі бар жаңағындай ипотека сияқты немесе білмеймін камри қымбаттайды ғой иә камри сияқты білмеймін әртүрлі да кредит yeah, yeah, yeah. бар ол жерде ол жерде тоже ипотека жақсы екен деп немесе жа, кредит жақсы ен көзді жұмып бәрін ала беруге болмайды пайыздық мөлшерлеме деген болады біреулер годовая эффективная ставка дейді ғой орысша бір жерде 16%, бір жерде 19%, бір жерде 25%. соны есеп енді қазір мен терең айтамын сразу айтайын дайын болыңыздар ә, сондай пайыздық мөлшерлемені естейміз содан кейін инфляцияны есептейміз бір жылдық инфляцияны да инфляцияны есептейміз ә, ол біздің ақшамыздың құны иә мысалы он төлейтін болсақ айталық жылына біздің инфляциямыз 12% болса яғни біздің ұтылып жатқанымыз 7%. 7% жеті жылына біз көбірек төлеп жатырмыз деген сөз яғни біз үйді аламыз 25 жылдың ішінде иә біз екі көбірек төлеуіміз мүмкін екі есесінен көбірек төлеуіміз мүмкін но бір шетінен үйдің бағасы қымбаттайды көбіне ол қымбаттайды ұзақ уақыттың ішінде да екінші шетінен біз инфляциядан онсыз да ананың барлығын ұтылатын едік та да? и сайып келгенде ол үйді Ипотека қалу дейтін рә квартираға и так ақша кетіп жатыр ол дұрыс мен дұрыс сөз деп ойлаймын квартираға кетіп жатқан ақшаны ипотекаға жұмсаса ол бір шетінен өзіне дүние мүлік жинайды кейін ол үйді мысалы сата алады басқа дүние жасай алады ол уже дәулеттің енді там дәулеттің көріністерінің бірі солай мен көрген үйді бағанағы пәтерді алудың ең жақсы жолы ретінде байқағаным ыыы мынандай нәрсе қазір көп шетелде қатты қолданысқа кіріп жатыр екен да Ә, яғни сен ақшаңның барлығын аласың да бір ы ә, мемлекетке мемлекет, мемлекет сенетін арнайы бір үлкен бір фондтарға саласың сол жерде бағанағы сол фондтың беретін дивидендтер бар ғой сол дивидендтер сізге сіздің үйіңізге болашақ үйіңізге тікелей құрылыс компаниясына сіздің шөтіңіз ашып сонда салып отыра береді екен яғни сіздің ақшаңыз ана үйді алған кезде сізде қал, қалтаңызда кредит болмайды ақша нөл болып қалмайды үйіңіз болады и мына жақта әлі сізге ақша келіп тұратын өзіңіздің дайын ақшаңыз боладын осындай ыыы жүйе қазақстанға келсе жақсы болады деп ойлаймын мен осыны үйретемін мен енді үй алу иә менің курсыма жазылыңыздар мен бірақ үй алуды ғана емес мен жалпы осындай капитал жинауды үйретемін бірақ менің енді бұл жерде көзқарасым мынадай сияқты біздің енді қазақ халқының енді әбден анау кеңес үкіметінің ііі көзқарасының сіңіп кеткендігінен е екен басқа мекен бізде бір келген ақша бір өміріміздегі осы соңы алған ақша сияқты осынан айырылмау керек деген бір нәрсе бар ғой бізде <laughs> ше осыдан айырылып қалсақ бітік бір қолыңа бір он миллион түсіп қала бір миллионтүсіп қалса енді осыған бір үй сатып алып бір бәла қылмасақ енді қолымызға он миллион түсе ма түспейді ма деген сияқты сондай бір көзқарас болғандықтан да бізде жаңағы кредитке ипотекаға ұрнатын сияқты болып көрінеді маған менің көзқарасым енді жаңағы елдің барлығы сіз сияқты сауатты болып жаңағы жоқ ол иә просто так ала беру дұрыс емес ол инфляция барлығы есептейтін адам жоқ деп ойлаймын да мен көп жағдайда және өзі кімнің түлкінің айтқан сөзі бар дейді ғой менің өзі бүркіттен құтылатын алпыс екі түрлі айлам бар соның ішінде ең жақсы көрінбегенім ғой деп сол сияқты сол сияқты ол кредит алудың ненің түрлері көп бірақ ең жақсы оны алмау ғой енді ең жақсы әрине мүмкіндік менің бір байқағаным өмірде бір айналым заңдылығы бар екен өмірде бір айналымның заңдылығы бар мысалы адам салмақ қосқан кезде ол бір тамақты аз жеп немесе тамақты көп жеп салмақ қосқан кезде тамақты көп жеп дәретханаға аз барғандығынан сааы салмақ қоспайды да немесе арықтайтын кезде тамақты аз жеп дәретханаға көп барғандығынан арықтамайды да ол қанша тамақ жеесе соншалықты дәретханаға барады енді өмірдің заңдылығы яғни ол бір тамақтың айналымы бар соның арасындағы бір құдайдың берген болмысы берекесіне байланысты сіз енді менің тұлғам мысалы осындай мен мен бір бөлмеге бір семіз адамдармен бірге қамап қойып солармен бірдей тамақ берсе де мен бұдан қате болып кетпеймін негізі ше яғни yani, бір құдайдың берген енді ризығы дейді ғой енді құдайдың берген табиғаты бар деген сияқты яғни yani, ол ә, қанша тамақ келсе сонша тамақ шығады осы тамақтың айналымы жүру керек бірақ сен сол айналымды дұрыс жасасаң сенң денсаулығың дұрыс болады арық боласың ба толық боласың ба ол енді жаңағы табиғатыңа байланысты нәрсе бірақ ыы ә, денсаулығың дұрыс болады сол so, сияқты эмоцияның айналымы бар мысалы елдің барлығы сізге жылы сөз айтса елдің бәрі сізді мақтаса бірақ сіз ешкімге жылы сөз айтпайтын болсаңыз сіз тәкаппар боласыз бір кезде сіз уже кәдімгідей өзіңізге семіре бастайсыз немесе сіз елдің бәріне иә елдің бәріне жылы сөз айта бастасаңыз бірақ сізге ешкім жылы сөз айтпаса сіз депрессияға кетіп қаласыз яғни эмоцияның айналымы бар да біз адамдарға қанша эмоция сыйлаған сияқты адамдар да бізге белгілі бір деңгейде эмоция сыйлау керек қоғамдағы бізде көп проблемалар содан болып ғой әкем маған жылы сөз айтпайды мамам мамамен жақсы көрмейді әйелімен бірдеңе деген сияқты дегенде да, травма деген бәрі айналып келеді ғой иә сол сияқты ақшаның да айналымы бар сияқты да яғни бұл ол өмірдің заңдылығы ғой енді бұл жерде біз ііі әлемде бұл енді қазір ііі егер діни көзқараспен айтсаң бір діншілдікпен мұсылманшылықпен айтқан сияқты болып көрінеді да енді бірақ қазір анау джо диспензаның кітабы бар сила подсознания европалық ғалымдардың кітабына қарасаңыздар да да анау вселенная де деп айтады ғой енді вселенныймен қарым қатынас деп түсіндіреді ғой сонда негізі сол да бір айналым бар екен яғни бір сен қаншалықты ақша сыртқа шығарсаң яғни дұрыс бағытта ол ақша саған көбірек болып айналып келеді да яғни а, біздің мақсатымыз көбірек ақшаны ұстап қалып көбейту емес осы бізге келетін ақшаның оборотын айналымын көбейту деген мақсат болған кезде бізге бі үй деген нәрсеге де көлік деген нәрсе мүлік деген нәрселерге бір жабысып қалатын нәрсе сияқты қарамайтын сияқтымыз да сондай болу керек вообще негізі мен оны қарапайым ғылыммен ақ түсіндіріп бере аламын ғылым болғанда давай өте упрощенный мынандай түрде айтайықшы мысалы ешкім ешқашан уақытын сатып немесе іі наемный жұмыста тұрып айтайық керемет бай болып кетпейді да әрине белгілі бір дәулеттің деңгейіне жетуі мүмкін бай болып кетпейді уақытын сатып та ешкім ешқашан энергиясын сатып бай болып кетпейді ладно мен қазір сағатым бір миллион теңге деуім мүмкін бірақ мен одан керемет бай болып кетпеймін менікі бәрі шектеулі да кез келген дәулетті адам кез келген дәулетті адам керемет дәулетке жету үшін бір ғана жол бар ол ақшасын жұмсап ақшаға ақша тапқызу а ақшаны иә ақшаны ақша тауып келіңдер деп жұмсау сіз жаңағы тілмен айтқан кезде ақшаны былай қолда жымқырып ұстай бермей дұрыс жолда жұмсау ақа иә мал қылып ақшаны жұмсау барыңдар табыңдар инвестиция жасаңдар қазір ана кеш флоу дегенді ойнап көрдіңіздер ма бәрі иә иә ой ойлап көру керек негізіосы жерде бір ойнап жіберейішынымен ананы ашып қарасақ негізі ол ана ыыы бай әке деген кітаптын ішінде жазылады ғой соның барлығы адамдардың барлығы ақшаны қалай қолдану керек екенін білмейді деген сияқты алдында бір рет ойнап көрдік та содан былайынан мийтип қарап бірінші рет түсіндім да мен шол кезде оказывается любой нәрсені жынай беруге емес жаңағыдай беру арқылы да алуға болады екен деген сияктуучу андай ә, негізі менің ойымша қазір қоғамның ішінде сауаттылықты арттыру үшін сондай нәрселерді көбейту керек сақты. мен мысалы көптөген достарым та жақындарым студенттер былайша айтқанда қазіргі қоғамдағы жастар просто так ақша құрта бергісі келеді кредитке просто алып көргісі келеді кредитный история создавать ету бірдеңе істеу деген сияқты былайша айтқанда болмайтын нәрселермен айналысқанды жақсы көреді сөзіе осы тұзық болы қазір айтасың ғой қош кеше ана бір астанада алаяқ нет деген мәдениет және ақпарат министрлігінің форумы өтті да бізді соған шақырды сол жерде ііі бір университеттің кдм нің бастығы ғой жастармен байланыс бөлімінің бастығы айтып жатыр сендер білмейсіңдер біз ен суденте жұмыс жатырмыз ғой дейді і әрбір студенттің дейді әрбір екінші үшінші студенттің кәсіп ретінде кредит бар дейді дамкфинав ораншынымен ол кәдімгідей любой қазіргі студенттен барып сұрасаң әйтеуір бірдеңе алып алған да просто өзіне керек емес нәрсені барады да кредитке алады ең қызығы оны ата анасы білмейді оны максимально еще оңайлатып қойған ғой ал каспидан жаңағыдай реттен алып жүз болып болжоқ деген сияқты оған енді студенттерді кінәләй беруге болмайды себебі ә, енді елдің бәрі жаман емес қой елдің бәрі жаман емес қой иә себебі тұрасың да қалай қалай мүмкін емес қой бүкіл қоғамда студенттердің көп бөлігі қарызда болсамәсл бұл жерде біздің анау қоғамның мәселесін айтып отырмық қой енді ә қаржылық сауаттылық яғни ол бір ақша табудың оны жұмсаудың басқа да амалдарын қарастырмау яғни мектеп отбасында осы қаржылық сауаттылыққа қатысты бір әңгімелердің немесе бір атмосфераның пайда болмандығының көрінісі ғой және мен енді жаңағы кредит деген нәрсе несіме түсіп жатыр да маған негізі былай сияқты мынау іі ә, несие алу деген нәрсе бар ғой енді жеке адамға белгілі бір деңгейде мүмкін кейбір жағдайларда жаңа пайдалы болады деп айтып отырсыз ғой бірақ байқайсыздар ма кредит деген нәрсе біздің қоғамдағы қымбатшылықтың негізгі қозғаушы күші сияқты болып көрінеді маған иә иә жүз процент жүз процент өйткені мына бір қызық мысал анау осыдан бұрынғы неде нұрлан аға келген кезде айтып еді ғой нұрлан қоянбаев келген кезде ше ана кредитке аласың аласың сол үшін олар бағаны түсірмейді деген әңгімені ше иә ол бар және ана ең қызығы мынандай бір қарапайым мысал бар да тоқсаныншы жылдары алматыда мен алды сол ақпарат есіп қызық болдым алматыда тоқсаныншы жылдары бір бөлмелі пәтердің құны мың мың жарым доллар болған екен талдықорғанда жүз доллар болған талдықорғанда жүз доллар болған да жүз доллар сондай замандар болған ғой енді ең қызығы ол қалай қымбаттап кетті азіргі деңгейге қалай жетті деген кезде ол мың жарым доллардың үйін алуға ешкімнің жоқ оны ақшаны жинау үшін бес жыл он жыл кетеді ешкім бес жыл он жыл күткісі келмейді сол кезде келеді айтады ғой сен мың жарым жыл жинап жүресің ғой он бес жыл ол да алда кіре қазір бізге тек қана былай пайыздап ақырын айына бір елу доллардан жүз доллардан төлей бересің деген сияқты о сйтеді да екі мың длартледі сөйтеді д екі мың оны қайтадан қайтаданекі мың алатын адам жоқ жоқекімде ақша оқ оықайтан банк атып аы оны екі жарым мыңдлларғ сатып алады екі арым дла атып алаы ол қайтадан елге бергене ш ың длара беі еті ті кредит тоқтамаса негізі ө, қоғамда адамдардың кредит алуы ипотека алуы деген нәрсе тоқтамаса дүниенің қымбаттауы тоқтамайды екен ғой менің түсінгенім ә, ә, бір зат айтайын ба қазір дейтін мені осы үшін бәрің жек көріп кетулерің мүмкін бірден айтайын қатты жақсы көріп жатқан жоқпын айта да айта кредит болмаса экономика дамымайды а ондай ма сондай экономика кредитсіз дамымайды. ол мысалы бұрынғы 19 он тоғызыншы жиырмасыншы ғасырға дейін дамыды ғой қазіргіжасға сол кездерде де кредит дамыма кредит болмаса да кез келген вот экономикададай ғой мысалы он тоғыз жиырмасыны дейін кредит деген түсінік жоқ замандарда болды ғой массовый кредит деген болған жоқ ол жерде бірақ кез келген көптеген соғыстардың барлығы экономиканы дамытатын кредит болған жоқ қой он тоғызыншы ғасырға дейін 15 бесінші ғасырда енді яғни қоғамда әлемде менің ойымша мәселе мынада біз мойындау керек нәрсе қазір әлемді белгілі бір деңгейде әлемде ақпалы жүріп ватқан адамдардың әлемде бір ықпал жүріп жатқан күштердің қойған системасымен өмір сүреміз біз одан қашып құтыла алмаймыз сондықтан кредит болмаса экономика дамымайды десек ол заңды болады иә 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 ә былай былай енді альтернативный әлемде өмір сүрсек конечно болады иә мәселе сол ғой соны сөйтіп астын сызып айтып қойсақ деген ғой сөйтеміз мысалы америкада айталық бүкіл халықтың ортасында экономика деген не да мысалы ол бір дүниені сатып алады сосын дейтін басқа ол ақшаны алған адам екінші дүниені сатып алады сөйтіп айналымдардың ортасы yeah, yeah. америкада ең басты екі дүние бар ол біріншісі ақша массасы ол америкада емес ә, қазақстанда ғана просто жақсы мысал да ақша массасы деген болады және кредит яғни қарыз массасы деген болады да mm -hmm. ә, қарыз деген ол ә, шектеу яғни отсрочка ә, дейді ғой яғни уақытты кейінге қалдырып төлеу ғой енді мысалы қарыз массасы бүкіл экономиканы қарайтын болсақ ақша массасы бүкіл экономиканың он процентінен аз қалған бөліктерінің барлығы кредиттің массасы егерде біреу мысалы да айталық кредитті мен жоямын дейді кредитті жоямын дейді кредитті жоюдың жолдары бар ол өте оңай жолдары кредиттің бағасын жаңағы пайыздық мөлшерлемесін қатты қымбат қылып жібересің ешкім алмайтын болады сөйтіп кредитті жоям десе ол мынандай нәтижелерге алып келеді бағалар арзандап кетеді заттардың бәрін бағасы арзандап кетеді заттардың бәрінің бағасы арзандаған ол өте қауіпті дүние мысалы тоқсаныншы жылдар японияда сондай девальвация ой дефляция деген дүние болған заттардың барлығы арзандаған ол экономикаға өте қатты соққы болды ондаған жылдар бойы япония содан шыға алмай қалды сондықтан тұра алмай қалды неге заттың арзандағаны қымбат ә, жаман да мысалы айтайық мен телефон сатып жүрмін телефон сатып жүрмін менің қол астымда осы телефонды шығару үшін мың адам жұмыс жасайды бір күні келеміз да мына телефонымды менің дейтін мың доллар еді енді бұл дейтін тұрады бізде ә, дефляция дейді ғой жаңағы дефляция мөлшері он процент дейді келесі жылы мына телефоным менің тоғыз жүз доллар болып қалады одан кейін сегіз жүз доллар болып қалады да арзандай береді кейбір адам ойланады да ә, мен жындымын ба мына телефонды қазір сатып алатын сатып алмай ақ қояйын мен оны да келесі жылы алайын қазір ақшам депозитке елдің бәрі ақшасын депозитке салып қояды кредит алмайды яғни экономикалық айналымдар азайса мен не істеймін мен енді жынды емеспін ғой да өзімнің қолымды кесіп тастайтын мен тұрамын да так телефондарым көп өтпей жатыр ма онда мың адамның елуін жұмыстан шығарайын елуін жұмыстан шығарсам ананың тауып отыр, отырған ақшасы бар елу адамның да ол ақшаны тұрады да ана қасиеттен тұрып нан сатып ал нан алады енді киім сатып алмайды да анадан тұрып басқа курсын сатып алмайды әрбірінің кәсібі зардап шегеді да біздің экономикамызда жалпы жұмыссыздық көбейеді жалпы негізі ә, осындай кредиттің пайыздық мөлшерлемесі деген болады инфляция жұмысдық, жұмысдық, жұмыссыздық екеуінің ортасында тікелей қарым қатынас бар сондықтанбұны енді біз ә? бұны қоғамдық ауа райына қатысты айтып отырмық қой енді бірақ жеке адамға бәрібір болмағаны пайдалы болып тұр ғой кредит жеке адамға кредит <laughs> алмаған <laughs> жақсы <laughs> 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 бірақ экономикаға адамдардың алғаны жақсы ғой иә енді ол солай ғой бұл жерде мәселе ііі ә, жаңағы тауардың өтуіне байланысты жалпы ақшаның айналымына байланысты дүниелер ғой бұл жерде yeah, бірақ бұл жерде біз енді біздің бағдарламамыз негізінен не ііі ә, қоғамдағы экономиканың ауа райын жасайтын адамдарға емес қарапайым yeah, адамдарға арналғандықтан қарапайым адамдардың ішінде қарапайым адамдардың ішінде кәсіп бар ғой мысалы кәсіпті үлкейтудің жақсы жолы не ол мысалы инвестиция да инвестиция ол да кредиттің бір түрі ол да кредиттің бір түрі себебі біз дейтін жүз теңгені аламыз а да? жұмыс жасап да, оған ол, ол, енді біз келіспейміз өйткені мәселе кредиттің бір түрі болған кезде қараңыз біздің қоғамдағы адамдардың кредит деген сөзге қатысты қалыптасқан мен сіздің миыңыздағы yeah, деген жоқ деген мен ол, мен ол, мен анықтап да? алайық сразу да да, да, қол, да, да қарапайым yeah. адамға ол өзгеше ол экономика үшін экономика үшін біреудің маған мысалы менің кәсібім үшін да менің кәсібім үшін банктің берген кредитімен біреудің берген инвестициясының арасында айырмашылық жоқ мен екеуіне де процент қайтаруым керек табысымның бір бөлігін екеуіне де беруім керек ә, бұл жерде жаңағы мысалы мұсылманшылық көзқараспен қараған кезде иә ол кезде айырмашылық бар әринде айырмашылық үлкен бар да өйткені ыіі ә, жаңағы сіз өзі біреуден инвестиция алып онымен кәсіп жасайтын болып мысалы сіз маған ақша салдыңыз мен мына жақта бір кәсібім бар жұмыс жасадым ол кезде бұл нәрсе адал болады яғни бұл кредит болып есептелмейді сіздің бір әры қарай процент алып отрғаныңыз яғни кәсіптен тапқан пайдадан өйткені сіз де тәуекел еттіңз ақшаңызбен мен тәуекел еттім деген сияқты қайта бұндай нәрсені біз халыққа үйретуіміз керек деп ойлаймын да яғни сіз қорықпаңыз сіз адамдардан бұл жаңағы инвестиция алуға адамдардан жаңағы бір кәсіп бастау үшін мысалы ен қолыңнан бірдеңе келіп тұр бірақ ақша таппай етік тіге аласың бірақ кәсіпті ашайын десең сенде дүкен жоқ сол кезде енді біреуден андай пайызға ал деген нәрсені емес бірақ біреуден кәдімгідей ақша сұрауға ұялма е бір бес жүз мың теңге бере тұршы мен қазір мына жақта кәсіпті бастасам екеуміз де пайдаға түсейін деп тұрмыз теңдей бөлісеміз сен ақша саласың еңбектің бәрін өзім жасаймын ортадан айына мысалы бір елу мың теңгеден табамыз мен саған жиырма бес мың өзім жиырма бес мың аламын деген нәрсені үйренсе қоғамда шынымен даму бола ма деп ойлаймын де? ол акция деп аталады бізде иә yeah, иә yeah. акция енд оны барлығы экономикалық дәле адамдарғ қарапайым түсіндіре берсек те болады сйіп істесе болады инвестиция деп йтылып жатыр ғой енді көп қазіргі уақытта тенденция болып кеткен нәрсе ол білімге инвестиция дейді да алады да әртүрлі курстарды ала береді иә давайте просто мынандай бір сұрақ туындайды да осы жерде олардың барлығы пайдалы ма пайдалы емес па деген сияқты конечно пайдалы емес менің ойымша вообще жүрген курстардың білмеймін жетпіс проценті пайдалы емес деп ойлаймын адамдарға мүлде пайдасы болмайды бірақ адамдар бәрібір алып ватыр ғой олардың иә yeah? не, не үшін алады себебі манипуляция жасайды ғой енді ыыы ә, қалай манипуляция жасайды да менің ойымша өте көп таралған манипуляцияның бірі ол енді шынымды айтайын кешірім сұраймын сіздерден бірақ өте көп манипуляцияның бірі ол дінді қолданған манипуляция иә оны мен енді мен оны прям Одан бола бере ма да одан бөлек одан бөлек те манипуляцияның түрі көп қой одан бөлек те манипуляцияның түрі көп мысалы гарантия деген манипуляция бар да менің курсымды аласың гарантия ақша табасың дейді ол мен гарантия деген сөз прям андай мен үшін триггер ол сразу алаяқ деген гарантия ақша табасың немесе менің курсымды аласың бақытты керемет болып кетесің гарантия дейді өте жаман дүние сондай манипуляцияның түрі бар да ондай көп қой манипуляция солар жасайды менің ойымша білімді сатқан білімді тегін берген жаман деп ойлаймын тегін берген сатқан жақсы деп ойлаймын да бірақ оны сатудың білмеймін исламда дейтін кез келген істің мысалы дінде ережелері бар ғой жасалатын да yeah, yeah. бұл былай жақсы былай істесең жаман сол сияқты ә, сауданың да оның жақсы түрлері және жаман түрлері бар деп ойлаймын жақсы түрі сен сауатты түрде ашығын барлығын айтасың қажет ақпараттың барлығын да Өші, сен маған ә. мынау үшін келуің керек егерде жылдам табысты күтіп жатсаң мен оны саған бере алмаймын курстан мысалы керемет білімді болып кетемін десең ол саған да маған да байланысты деген сияқты дүниелерді ашық айтсаң ол жақсы деп ойлаймын бұл жерде мен ойлаймын ә, адамдардың аузына қақпақ бола алмайсың қалай жасаса да ә, себебі халықтың өзінде иммунитет болу керек сияқты халықты мысалы алдындары кім ыыы ә, бір блогерлер Шан қарапайым қызыл жіпті сатты ғой иә yeah. мысалы былай қарайттын төрт жүз миллион теңгеге сатты yeah? ғой иә былай қарайтын болсақ төрт жүз миллион теңгеге мысалы яғни yeah. бұл yani, шынымен біздің бағдарламамыздың қаншалықты маңызды екенін қаншама қаншалықты қаржылық сауаттылықтың халықта нашар екендігін көрсететін болып тұр ғой пирамидаларға сексен yeah. миллиард теңге кетіп қалған ғой енді ғойенді айииә енді осы бағанағы манипуляция деген нәрселерге байланысты мынандай нәрсе бар екен да біз алдында просто адам жұмыс іздеп жүрген кезде ә, менеджер по продажамға келіңдер үш күннің ішінде үйретеміз. давайте жұмыс істеп көріңдер деп айтты Ебіз біз барып көрдік сөйтсек бізге скрипттар бередічі ананың ішінде деген неше түрлі нәрсе жазылған даже мысалы если әйел адам звондап сұрап вататын болса сосын айтатын болса ойбай мен күйеуіммен ақылдасайын дейтін болса ана менеджер айту керек да анаган эй күйөөң деген машина алатын кезде сен менен акылдашпайты не үчүн акылдашасың сен күйөөң мен деген сияқты қалыпшы, мысалы ондай нәрселер де бар да сонда адамдарды отбасының ішіндегі адамдарды жаңағы өзінің товарын сату үшін экөөн урустырып жиберүүгө дайын да кадимкидей ыыы ә, біз білеміз ғой егер ә, негізі ә, айтып жаткан нәрсем халыққа ә, халыкка ар түрлү нерсе усуна адамдар болашақта да ол өткенде де болған болашақта да әртүрлі нәрсені ұсына береді айтады иә сол сияқты адамдар былай қарайтын болса адамдардың безумство дейді ғой енді ол нәрсесі кетіп қалған ғой ақшасы көп адамдар бар керек емес жарата беретін ақшаны бір ғана нәрсе айтылатын, ол адамдарда иммунитет болу керек болды егер адамдар иммунитеті болып ол нәрсені жәймен деп уже қабылдамай керек емес уже Әу, телефон қо қойып қоя салатын болса осындай әңгімелерді сразу мысалы манипуляция көрді ма қоя салатын болса Онда адамдардың саны азаяды өйткені ол ниша ол бизнес ә... пайдасы аз болады да неприбыльный болады и сөйтіп азайып иә солай ал әйтпесе мысалы сіз бағана айтып жатырсыз ғой не деп бір адамның ыыы сатып алып депше шариғаттың осы осы нәрсені мақұлдайды деп айтып ғой бұл нәрсе бойынша біз жұмыс жасап көргенбіз мен соны айтайын деген қазір бірақ адамдар көп айтады ыыы біз не дем, неміз деп шамал шамалы дінді қараймыз осылай осылай деп бірақ мен ол нәрсеге жақсы көзім жеткен осы инвестициямен айналысқан кезде де ол ы ә, ситуация бұрындары ә, францияда да болған екен ә, сол францияда мұсылмандардың арасында да ы ә, қазақстанда да біз ол нәрсеге жақсы көзіміз жетті қандай нәрсеге адамдар ақшасы жүрген жерде уже дін жинастырады кейбір мәселелер иә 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 ол мысалы анау адами фактор ғой дұрыс адаммен жұмыс істеу мә иә иә әрине әрине ә, бірақ ә, мен енді өзім көзім көргендерін айтып жатырмын да көзім көрген кәдімгідей үлкен ә ел аузында жүрген ағалармен араласып ө күні кеше енді кәдімгі үлкен блогерлерді пайдаланып тұрып діннің атын жамылып үлкен алаяқтықтар болғанын өзі көзіміз көрді ғой бұл жерде енді тағы да түсіну керек нәрсе сөзімізді бір қорытындылай келген кезде неге келетін сияқты ғой біріншіден әр нәрсеге сене беруге болмайды өйткені бүкіл нәрсе жеңіл нәрсе жоқ жеңіл ақша жоқш енуге болмайдынегзі мүмкіндігінше шынымен ғой өйткені ііі тегін ірімшік жаңағы қақпанда ғана болады деген сияқты ы ә, бүкіл нәрсеге кішкене былай сау ақылмен іі ә, салқын көзқараспен қарау керек болып тұр ғой біріншіден екіншіден ііі жаңағы нәрседе де ол жаңағы өте жақсы айттыңыз мәселе әйтеуір кәсіпте инвестиция алу бірдеңе деген кезде ақша алсам қырып кетеді екенмін демей кіммен жұмыс істеп жатқаныңа оның адалдығына адамгершілігіне ә, әбден сыннан өткен тексерістен өткен адамға қарау мәселесі ғой және келісім шарттың сонда да болу... договормен жақсы жақының болса да договорменжақын болса, жақсы, болса, болса, жақсы, болса мен. да дұрыс келісім шарт деген негізі бізде ә, анау кеңес үкіметі дейміз ә, сосын анау ә, бір тюремный дейміз ба бір под черному деген сияқты нәрсенің миымызға кіріп кеткен ғой западло деген сияқты сондықтан бізде бір арыз жазу договор договор сұрауға ыңғайсызданады құдай үшін ыңғайсызданбаңдаршы вот міндетті ол ол заң сондай заң ііі не дейді ғой бір арыз жазсаң немесе договор сұрасаң бір андай заява жазатын бір андай терпила сияқты болып көрініп тұрады ғой бірақ ол негізі дұрыс нәрсе да өйткені өзі адал адамның ұялатын қысылатын договордан қысылатын ештеңесі жоқ егер қысылып жатыр ма яғни оның бірдеңесі бар немесе ол ары жағында сені бір пайдаланғысы келіп жатқан сенің бір эмоцияңды жақындағыңды пайдалансы келп жатқан адам деген сөз ғой енді қысарып айтқанда сондықтан ол ақша мәселесінде өзі ііі ә, жақсы балды саудада достық жоқ дегендей ііі ә, осы және қазақтың тағы бір мақалы бар есепті дос айырылмас деген ол есепті дос айырылмас деген сөз есебің дұрыс болса досыңмен дейді сол кезде айырылмайсың дейді да сондықтан бұл жерде дос екенбіз арамызда есеп жүрмейді деп емес керісінше адал болайық иә yeah, менсғсын тағы бір момен тағы бір момент қоса алайықшы салық төлеуге бойынша иә yeah, yeah. адамдар не үшін договордан қашады себебі салық төлемей қасам деп қашады көбісі да ал түсінуіміз керек егер от орыстың жақсы мақалы бар да скупой платит дважды деген дүние бар да yeah, yeah. сен қазір салық төлемеймін деп договор жасамай қалсаң сол договордың жоқтығынан сен оның екі есе үш есе ақшасын жоғалтасың да okay, сондықтан лучше салығыңды төле бірақ договорларыңды дұрыс жаса заңды болсын иә сол жақсы ғой айналып келгенде ыыы ә, қысқасы сол кез келген нәрседе адалдықта береке болып тұр ғой егер бүкіл нәрсені адал заңға сай ешқандай қиындықтан қорықпай істесек былай баюға болатын сияқты ғой иә мемлекеттің өзі мемлекет қорғайды ғой мемлекеттің өзі қорғайды заңды жүрген адамды жұмыс ісесең кәсіп десең иә қазір мемлекет қайта сол ақша жасап мемлекетке салық төлеп жатқан ақша ақан қуанып тұр ғой иә ол иә ол сеіңаыңалп о бір нәрсе сатып алатын кезде менің ойымша ар дайым биринчи келген желание дейміз ғой желанияны ыыы сатып алмау керек эч нерсегечи мисалы айтат сен бір нәрсе бір курсты мысалы да или болмаса бір нәрсені көріп отырсың алғың келіп тұр пока алмай ақ қой оны бір екі күн тағы жүр бір апта жүр бәлкім ойланып барып иә ойлан қайтадан сенде спрос қайтадан ішіңнен осыны алғым келет, үйренгім келет деген нәрсе болған кезде ғана ол шын ниетпен сол кезде алсаң болады әйтпесе ы манипуляцияның жарнаманың құрбанына айналып кетесің де бұл енді өте жақсы лайфхак екен енді өзі ыы жақсы түсіндіреді ғой бізде ана қазақ айтқан кезде бірдеңе істегім келіп тұр немесе алғым келіп тұр дейді ғой бір жақтан келіп тұр ғой енді олбі ішінен емес қой ма бір манипуляция ма бірдеңе келіп тұрған болып тұр ғой соны сол келген нәрсені бірден келген күйі қабылдамай кішкене басында қайтарып не қылып ол қай жақтан келгенін анықтап дегендей переспать с этой идей деген бар ғой иә иә сол кезде негізі бүкіл нәрседе асығыстық құртатын болып тұр ғой адам болатын эмоцияға берілмей егер бір бір, бір күн екі күн жоқ дегенде бір жарты сағат ойлану деген, деген нәрсені әйтеуір әдетке айналдырсақ ол түбінде жақсы нәтижесін беретін сияқты бүгінгі бағдарламаның идеясы сол болған сияқты енді бір ақша таппаймыз да тұрмаймыз орнымыздан кстати рекомендация бере мен бағана ғана мағұлан сейсенбайдың бір видеосын көрдім ііі ә, дүниені сатып алған кезде қандай қандай критерийлерге назар аудару керек деген да yeah. яғни сатып алу өнері деген сияқты көріңіздерші көмектесетін сияқты ал осы видеоға лайк бассаңыздар біздің подкаст не болды сонда деп оты <laughs> айтып отырмын ғой осы видеоға лайк бассаңыздар подкастқа лд иә yeah, осы видеодан марғұлан сенбай ағамыздың видеосына марғұан видеосына біздің видеоға келіп әйтеуір ары өтіп араласып тұрайық нақта